экономикалық даму ілгері, әлеуметтік мәселе де назардан тыс қалмайды. Халықтың әлеуетін жақсарту мақсатында ілкімді істер атқарылып жатыр. Бірі тұрғындарды баспанамен қамту. Жалпы қазір ауданда мемлекеттен баспана алуға 3916 адам кезекке тұр. Олардың алғашқы қатарында әлеуметтік осал топ өкілдері. Біріншіден өзіміздегі айтқандай қоныстарыңыз құтты болсын деген келеді. Біздің іле ауданымызда осы биылғы жылы мемлекет басшысының жаңа тапсырмасы бойынша әрбір отбасына несие арқылы мемлекеттік бағдарламасы 7-20-25, 5-10-20 шаңырақ бағдарламасы бойынша іске асып осындай керемет тұрғын үйлер көтерілді. Бүгінгі күні сіздердің араларыңызда әрбір салада істеп жатқан біздің тұрғындар осы үйлердің кілттеріне ие болып отыр. Жаңа үйлерді Агроспецстрой компаниясы салыпты. Құрылыс жұмыстарына жылдан аса уақыт кеткен. Аудан басшысының айтуынша, іс сапалы, жоғары талаптарға сай жүргізілген. Ал көп балалы ана Гүлназ баспаналы болғанына ырза. Шаңырақ бағдарламасында барлығымыз, мен осындай пәтерге ие болып жатырмыз. Құрметті осы мемлекет басшыларына рахметімді айтқым келеді. Сонымен облыс әкімдеріне рахметімді айтқым келеді. Арманымызға жетіп баспана алып жатырмыз. Өзім көп бала анамын, 5 балам бар. Пәтер өте ұнайды, жақсы салынған. Ауласында балалар ойнайтын жерде өте жақсы. Жалпы бүгінде Алматы облысында 26 баспана құрылысы жүріп жатыр. Басым бөлігі Қапшағай мен Талдықорғанда. Аудандар бойынша Қарасай, Талғар, Еңбекші Қазақтада құрылыс қарқынды. Өңір тұрғындарына алдағы уақытта жалпы көлемі 700 мың шаршы метр тұрғын үй кілті табысталады. Меруерт Қыдырбайқызы, Адель Ақжаркенова, Ербол Атантелев, Жетісу телеарнасы, Іле ауданынан. Бүгін күллі қазақстандықтар тұңғыш президент күнін мерекелеуде. Тәуелсіз Қазақстанның беделі тікелей елбасы Нұрсұлтан Назарбаевпен байланысты. Елбасы бастаған бағдарламалар айқын, саяси, әлеуметтік реформалар келелі нәтиже беріп келеді. Бастысы әлем алдында еліміздің абырой асқақ. Желтоқсанның бірі Қазақстан Республикасының тұңғыш президент күні. Жалпы бұл күннің мереке болып бекітілу тарихы 1991 жылдан бастау алады. Дәл осы күні қазақ халқы ашық сайлауда тұңғыш көшбасшысын таңдады. Жалпы халықтық сайлауда елдегі 8.681.276 адам Нұрсұлтан Әбішұлының кандидатурасын таңдапты. Нәтижесінде 98.8% дауыс жинады. Алматы қаласындағы қазіргі республика сарайында ең алғаш Қазақстан Республикасының президентін ұлықтау рәсімі өтті. Тарихи сәт. Ата-баба аңсаған азаттықтың ақтан атты. Елбасы елі мен ұлты алдында ант қабылдады. Көп ұлтты республикамыздың халқына қалтқысыз қызмет етуге, Қазақ Республикасы Конституциясын қатаң сақтауға, азаматтардың құқылары менен бостандықтарына кепілдік беруге, өзіме жүктелген Қазақ Республикасы президентінің мәртебелі міндеттерін адал орындауға салтанатты түрде ант етемін. Елбасы ұлықтау рәсімінен кейін халық алдына шықты. Республика алаңы лық толды. жылы 1 наурызда Қазақстан халқы ассамблеясы президенттің өкілеттігін 2000 жылға дейін ұзарту үшін референдум өткізуді ұсынды. Сол жылы 29 сәуірде референдум өткізу туралы шешім қабылданды. Қатысқандардың 95.15% өкілеттілікті ұзартуды қолдады. 1999 жыл 10 қаңтар. Елде мерзімінен бұрын сайлау өтті. Нұрсұлтан Назарбаев дауыс берушілердің 79.178% дауысын жинап, президенттік орнын сақтап қалды. Жалпы Нұрсұлтан Назарбаев басқарған 30 жылға жуық уақытта жалпыұлттық 5 сайлау өтті. 1991, 1999, 2005 және 2011-2015 жылдарда. Оның үшеуі белгіленген мерзімнен бұрын болғаны баршаға аян. Осы сайлаулардың барлығында елбасы басым дауыспен жеңіске жетті. Адамзат тарихында қашанда елдің жағдайы ел билігіне байланысты. Міне сондықтан да жалпы арғы бер тарихты қарап отырсақ, халықтың көңілінен шыққан, елдің жағдайын тудырған басшылар ғана
тарихта, елдің жадында есінде қалады. Біздің елбасымыз Нұрсұлтан Әбішұлы сондай жарқын тұлғалардың бірі. Қиын кезеңде ел тізгінін қолға алған елбасы аз уақытта ел еңсесін көтеру жолында ерен еңбек етті. Тұрақтылық пен ынтымақ орнатты. Қазақстанды дамушы елдер қатарына іліктірді. Елбасының айтқан уақытта біздің мемлекетімізде келесі жыл 30 жыл болады деп тұрмыз ғой тәуелсіздігіне. Осы уақыттардың ішіндегі оғысының жасаған істері орасан зор. Бүгінгі Қазақстанның мына 30 жылда 29 жылдағы дамыған кезеңін елбасынан бөліп қарауға болмайды. Ешқашан бөліп қарауға болмайды. Бұрынша ол бірге, тандем бірге болған дүние. Сондықтан біздің осы жетістіктеріміздің барлығы соғысының басшылығымен болған дүниелер. Көп жақсы дүниелерге жеттік. Елбасы әр сайлауда елдің сеніміне ие болды. Себебі ол дамудың дара жолын таңдай білді. Халық Нұрсұлтан Назарбаев таңдауы мен ісіне бір ауыздан сенді. Ол елін артынан ерте білді. Дарада бірегей көшбасшы болды. Оның келелі ойы мен түйінді шешімінің нәтижесінде мемлекетіміз осы күнге жетті. Мен айтқан болар едім, елбасы сонда шешімді бір айтқан сөзін орындайтын. Міне қараңыз. Астананы 94 жылы парламенттің 13-ші жоғарғы советтің 13-ші созылымындағы депутаттардың алдына келіп, осы Астананы көшірейік дегенде депутаттардың бәрі күлген. Мына кісі не айтып тұр? Мынандай экономикалы шатқаяқтап тұрған уақытта Астана көшіру деген қандай бір? Не айтқан осы? Енді биыл емес, келесі жыл емес, қай уақытта әйтеуір көшіруге тура келеді. Геополитикалық жағдайлар осыны талап етіп тұр. Біздің астанамыз мемлекетіміздің орталық органында болу керек, бір шетте қалмау керек. 3 жылдан кейін 94-те айтылды, 97-те біз көшіп, қабарды. 3 жылдан кейін көшірді. 2019 жыл, 19 наурыз, сағат 19:00, тарихи сәт. Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті телеарналар арқылы өкілеттігін тоқтататынын жариялады. Еліміздің, халқымыздың қамы менің мүддем болып қала береді. Тәуелсіз Қазақстан мемлекетінің негізін қалаушы ретіндегі алдағы менің міндетім басшылардың жаңа буынының билікке келуін қамтамасыз ету. Олар елімізде жаңғырту процестерін жалғастыратын болады. Өкілеттілік тоқтады. Билік сенат төрағасына өтті. Дегенмен олар дайым тұңғыш ел президенті елбасы болып қалады. Назарбаев тәуелсіз Қазақстанның дара жолын қалыптастырушы, ел игілігіне еткен еңбегі елеусіз қалмауы керек. Кейінгі буын біліп жүруі тиіс. Осы мақсатта 2011 жылы 10 желтоқсанда Қазақстан Республикасы парламент сенаты депутаттары оң бастама көтерді. 1 желтоқсан тұңғыш президент күні болып белгіленді. Биыл міне 9 жыл Қазақстанда атаулы мереке. Мәңгілік елдің мәртебелі мейрамы. Меруерт Қыдырбайқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Президент күніне тарту Көксу ауданында екі жаңа нысан қолданысқа берілді. Бірі Айналлақ ауылында жаңадан бой көтерген емхана. Екіншісі күрделі жөндеуден өткен Зылиха Тамшыбаев атындағы мәдениет үйі. Халықтың игілігі үшін атқарылған іс жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша жүзеге асырылды. Көксу ауданына қарасты Айналлақ ауылы. Ашылып жатқан медициналық орталықта осы ауыл тұрғындарына тиесілі. 1100-ден астам халық тұратын өлкенің бұрынғы медпункті ескіргентін. Ендігісі жабжаңа. Мекеме күніне 20 адамды қабылдай алады. Мұнда ауыл тұрғындары барлық қажетті алғашқы медициналық көмекті ала алады. Тұңғыш президент күнімен тұспа-тұс ашылған нысан көпке ерекше қуаныш сыйлады. Бірінші байлық денсаулық дейді ғой. Адамдардың алдыменен дені сау болса, жаңағы бала-шағамыздың дені сау болса, соның игілігіне жұмсалса, осындай үлкен аурухана салып беріп атқан өкіметімізге үлкен алғысымызды білдіреміз. Оның ішінде керек жабдықтар, құрал жабдықтар толығымен жабдықталған. Одан кейін компьютерлер, толығымен компьютерлер бар, интернет қосылған жүйесі. Сол себептен халыққа, тұрғындарға көрсеткен медициналық көмектің сапасы да қолжетімділігі де арттыруда. Бұл жерде бұл медицинский пункт болғандықтан орта медициналық қызметкерлер жұмыс атқарады. Фельдшеріміз бар, акушеркамыз бар, жаңа екі медбике жұмыс істейді. Шалғай жерде орналасқан болғандықтан бұл жерде УАЗик автомашиналар да бар. Музыка.
Айтулы күнгі орай Зылиқа Тамшыбаева ауылындағы мәдениет үйі де өзіндік сән салтанатымен ашылды. Шашу шашылды, ән шырқалды. Имарат бұрынғысынан да адам танымастай кейіпте. Шатыры, терезесі, бөлмелерімен іші сырты толық ауыстырылған. Жарықтандыру, жылыту және желдету жүйелері де қайта жаңартылыпты. Бұған қосымша бейнебақылау камералары мен өрт қауіпсіздігі датчиктері орнатылған. Қарша ауыл боп, ел боп қуанып отырмыз. Монолитті отып алып, 405 миллионға күрделі жұмыс жасалды. Енді ерекшелігі алдында жылу жағы, және бізде бейне экрандар қойылды. Және біздің осы Зылиқа Тамшыбаева мәдениет үйінде 6 үйірме бар, ВИА үйірмесі бар, әжелер үйірмесі бар, би үйірмесі бар, домбыра үйірмесі бар, үйірмелер бар. Бұрын кішкене пеші жөнде болмады, салқын болды мынаны іші. Одан кейін кіре берістер кішкене тайғанақтау. Енді қазір бір құдайға шүкір, бәрі орнында, ойымыздағыдай болып жатыр. Алдыңғы жылда мектеп сап берді. Биыл енді мінекей мәдениет үйімізді көркейтіп, жаңалап бәрін дұрыстап сап берді. Жыл екен іші. Енді айтып, рахмет ол кісілерге. Облыстың әкіміне де, аудан әкіміне де, өзіміздің әкімімізге де рахмет. Енді бұдан да ары қарай да тағы да жақсылықтарын жасай берсін. Жалпы биыл жұмыспен қамтудың жол картасы бойынша Көксу ауданына 5,5 миллиард теңге бөлінген. Бұл қаржы 33 жобаны іске асыруға жоспарланған. Қазіргі уақытта оның 24-ті толық аяқталып отыр. Медет Жұмабай, Ержан Бейсен, Жетісу телеарнасы. Қазіргі таңда Алматы облысында жастар саны 400 мыңға жуық. Олардың қатарында арманы асқақ, отанға деген ыстық сезімі бар, өресі биік, мақсаты зор, тәуелсіз құрдастар жетерлік. Солардың бірі Нұрсұлтан Алтынбеков. Дарынды жас бүгінде жеке кәсіппен айналысады. Тәуелсіздікпен түйдей құрдас елмен бірге өсіп, өркендеп келе жатқанын мақтан тұтады. Нұрсұлтан Алтынбеков азаттықтың алғашқы аптасы дүние есігін ашып, егемен елмен қанаты қатып, бұғанасы бекіген жас. Қазақ үшін қастерлі күні өмірге келу мен үшін үлкен бақыт, әрі жауапкершілік дейді. Негізінде бірінші желтоқсан күні әке шешем барып, тұңғыш президентке дауыс беріп, сол күні анашым перзентханаға түсті. Одан кейін 3-ші желтоқсанда мен дүниеге келдім. Сол кезде нағаш апам ырымдап, алғашқы президентіміз есімі Нұрсұлтан болғаннан кейін, Нұрсұлтан Әбішұлы, сол кісіге ырымдатып, есімімді Нұрсұлтан қойды. Осылайша еліміз азаттық алған тарихи күндері Нұрсұлтанның өмірге келуін нағаш апасы жақсы ырымға балаған. Өркендеген жас мемлекетпен қатар өсіп өніп жатқан кіші немерем деп ерекше мерейленіп отырады екен. Тәуелсіздіктің төл құрдасы Нұрсұлтан Ботаұлы бүгінде отбасылы. 8 жыл бұрын шаңырақ көтерген. Бүгінде мәпелеп өсіріп отырған бір қызы бар. Бұл тарихи күні мен өмірге келгеніме өте бақыттымын. Жауапкершілігі де көп. Тәуелсіздікпен түйдей құрдас болғаныма өте қуаныштымын. Кәсіпкер жігіт қазір жеке кәсібінің берекесін келтіріп отыр. Ол Талдықорғандағы жарнама агенттігін өркениетті басқарып отыр. Қол астында 10 адам қызмет етеді. Ол білікті басшы, іскер жан дейді әріптестері. Мен жарнама саласында жас мамамын. Бұл салаға келген кезде көп затты білмедім. Әріптестерім көп затты үйретті маған. Бұл жерде басында кішкене қиындау болды, бірақ әріптестерім көмегімен бұл сала маған өте қатты ұнады. Біздің басшылығымыз ішкер жан, бір жұмысын бастаса аяғына дейін жеткізбей қоймайды. Тәуелсіздік алғаннан бері 29 жыл бойы біздің мемлекетіміз өсіп өніп дамып келе жатыр. Біз сияқты жас мамандарға көптеген мүмкіншіліктер беріліп жатыр. Өсіп өніп дамып, жеке кәсіп ашып, барлығын қолдап, қолпаштап келе жатыр. Жас мамандарға мүмкіншілік көп қазіргі. Тәуелсіздік құрдасы болу Нұрсұлтан үшін үлкен мәртебе. Мен еліммен бірге өсіп келемін, жетістікке жетіп келемін дейді. Ол жеткен әрбір жетістіктерін тәуелсіздіктің берген сыйы деп біледі. Елдана Серікбайқызы, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы, Талдықорған. Желтоқсанның бірі жетісулықтар үшін тағы бір айтулы мерекемен тұспа-тұс келіп отыр. Дәл бүгін қазаққа тақиялы періште болып танылған Әлімғазы Райымбековтың туған күні. Абыз қарт 85 жасқа толып отыр. Мерейтойымен қала әкімі Ғалымжан Әбдірайымов құттықтап қайтты.
60 жылдардың соңында қазақ көрерменіне жол тартқан тақиялы періштедегі сарбар жігіт бүгін 85-те. Бүгінгі жұрт әлім қазатаны, 8 қырлы, 1 сырлы, ақ көңіл, анасы өзіне жарыз деп, жер көпті кезген тайлақ образымен жақсы таниды. Жастар ішінде туындыдағы болмысын үлгетеді, көріп қызығады. Аңыз тұлғаны туған күнінде қала әкімі құттықтап, мерекелік сыйлығын табыстады. Тарланбозға айналған тақиялы тайлағата келген қонақтарды жадырай қарсы алды. Фильмнің таспаланған сәтінен бастап, есті естеліктермен бөлісті. Бүгінге дейін 20-ға жоқ кинода түрлі образды сомдап үлгерген. Жұлдызын жаққан, жанына жақыны, шоқтығы бейік, әрине тақиялы періште. Мерекелерін құтты болсын, президент күнді құтты болсын. Сол Алла бұйырса, сон тойлап жатырмыз. Егемендік алғалы 30 жылға кетті. Құдайға тауба, бақытты халықпыз. Бұл басшыларымыздың, ағаларымыздың арқасында аты бабамыздан қалған салт дәстүр. Кино әлемінің періштесі Гүлжауһар анамен 60 жыл жұп жазбай келеді. Мағыналы ғұмырында 10 баланы өсіріп, ұлын ұяға, қызын қияға қондырған өнегелі отбасына айналды. Бүгінде 20-дан аса немере шөберенің бағдары. Камшат Мұхамеджан, Ғабит Қабдырахман, Жетісу арнасы, Талдықорған. Бүгін Жұмахан Күзбаев үшін қос қуаныш. Бірі тұңғыш президент күні болса, екіншісі өзінің төл мерекесі. Кір көтеру спортынан әлемнің 6 дүркін чемпионы, 3 мәрте дүниежүзілік рекордты жаңартқан жерлесіміз 63 жасқа толып отыр. Қоланай батыр Жұмахан Күзбаев еліміздің өркендеуін елбасының еңбегімен байланыстырады. Сонымен қатар спорт саласының қарыштап дамуында тұңғыш президентіміздің сарабдал саясатының арқасы дейді. Жұмахан Жұмағұлы 13 жылдан бері кір көтеру спортының тұрақты айналысып келеді. Қазіргі күні түрлі деңгейде өткен жарыстардан 60-ға жуық медальді жеңіп алды. Бір күміс және бір қоладан басқасының барлығы алтын. Елбасының спортшыларға деген қамқорлығының нәтижесінде осындай дәрежеге жеттім деп отыр. Елбасымыздың бізді дұрыс жолға салып, дұрыс бағдар бергеннің арқасында бүгінгі күні мына Қазақстанымыз гүлденіп, көркейіп, алдыңғы қатарлы елдердің қатарына қосылып отырмыз. Бүгін 1-ші желтоқсан алғашқы президентіміздің күні құтты болсын. Баршаңызды мерекелеріңізбен құттықтаймын. Спорт сарапшылары Жұмахан Күзбаевты бас бармағы балтаға сап, төрт саусағы ат арқандар қазықтай қара күш иесі дейді. Ол кір тасын ұршықша ереді. Соңғы рет Латвияда өткен дүниежүзілік жарыста 16 келі тартатын екі тасты 10 минутта 107 рет еңсеріп, теңдесі спортшы атанған еді. Сондағы жеңіп алған алтын медальді тұңғыш президент күніне арнапты. Сол осы күн мен жолдасымның туған күніне кеп түсіп тұр. Мына 8 жыл болды осы президент күні аталғалы. Содан ылғи бала шағамыз бен осындай құрметті күн біз үшін. Жолдасым осы спортқа саласынан кішкентай күнінен өзінің күш қуатымен осы берекесімен бала шағаны үйретіп алға жылжып келеді. Жұмахан Күзбаев епид ахуал тұрақтанар болса, келер жылы әлем біріншілігіне қатысуды мақсат етіп отыр. Сонымен қатар, ізбасарлар тәрбиелеп, жастарды спортқа баулымақ. Жарқын Нұрланұлы, Нұржан Мұқанов, Жетісу телеарнасы. Бүгін еліміз үшін аса мәртебелі мейрам. 30 жылға жоқ ел көшін сүйреген, қазаққа азаттық сыйлаған елбасы күні. Дәл осы күнде Талдықорғанда салтанатты жиын өтті. Облыс әкімі Амандық Баталов бір топ жетісулық азаматқа конституцияның және ассамблеяның 25 жылдық мерекелік медальдарын кеуделеріне тақты. Қазақ қазақ болғалы ел көшін бастаған тарихи тұлғалар көп. Қайғайсы болмасын, небір аумалы төкпелі заманда ұлт бірлігін сақтай білді. Бәрінің асыл арманы азаттық еді. Сол тәуелсіздіктің басында тұру бақыты Қазақстан Республикасының тұңғыш президенті елбасыға бұйырыпты. Егемендік алғаннан кейін ел көшін Нұрсұлтан Назарбаев сүйреді. Елбасының еңбегі ерен, елдің бүтіндігі халықтың тыныштығы үшін басын бәйгеге тіккен мақсаткер тұлға.
кездескен сайын үнемі сөзін ауылдағы жұрттың жағдайын, шаруаның жайын білуден бастайды. Нұрсұлтан Әбішұлы мақсаткер тұлға, жаңашыл ойы, батыл бастамалары, жасампаз ісі, жас тәуелсіз мемлекеттің әлеуметтік экономикалық іргетасын нығайтуға, халықтың тұрмыс жағдайын жақсартуға бағытталды. Экономикалық, саяси, әкімшілік реформалар қарқынды және тиімді жүргізіліп, қоғамның жаңа сатыға аяқ басуына үлкен негіз болды. Тұңғыш президент мемлекетті басқару міндетін тапсырғанымен ел мүддесі жолындағы жауапкершілік жүгін әлі де қайыспай көтеріп келеді. Нұрсұлтан Назарбаев ел тізгінін қиын қыстау кезеңде қолына алды. Тұралаған экономика, тоқтаған кәсіпорын жаппай жұмыссыздық еді. Ұлт көшбасшысының сараптау саясатының арқасында Қазақстан бұл кезеңдерден сүрінбей өтті. Тіпті аз уақыттың ішінде өзін әлемге мойындатты. Өз басым елбасының үш ерек қасиетіне тәнті болдым. Біріншісі, ол кезгелген мәселеге кең ауқымда кеңістік көкжиегінен қарай алады. Екіншісі, кезгелген тақырыптың тереңіне бойлап, мәселені жан-жақты зерттеп барып, шешім қабылдайтыны. Ал үшіншісі, алысты көре алатын, келешекті болжай білетін көрегендік қасиеті. Мұндай айрықша қабілеттердің бір адамның бойында тоғысуы өте сирек құбылыс. Ол тек феномен тұлғаларға ғана тән деп ойлаймын. Елбасының осы асыл қасиеттерін жастарға үнемі айтып, үлгі етіп отырамын. Иә, бүгінде елбасы көпке үлгі. Өз іргетасын қалаған егемен елге дос түйсініп, дұшпан күйіне қарайды. Тәуелсіздіктің 30 жылдығында Қазақстан өзін терезесінен керегесі кең мемлекет қатарына қойды. Ата заңымыз жазылып, төл теңгеміз айналымға енді. Бүгімізде ту желбіреп, төрімізге елтаңба ілінді. Осының бәрін біз айтып жүруіміз керек, біліп жүруіміз керек, болашақ жастарға осының бәрін жеткізіп жүруіміз керек. Благодаря этому всему вот мы нормально работаем. Бүгін міне сіздермен үлкен мерекенің алдында кездесіп отырмыз. Қазақстан Республикасының тұңғыш президентінің күні мереке құтты болсын. Алматы облысы бүгінде қарқынды даму жолында. Қазірдің өзінде өңірге тартылған инвестиция 400 миллиардтан асты. Ал ауыл шаруашылығында өнім жыл соңына дейін 1 триллион теңгеге жетеді. Аймақтың әлеуметтік экономикалық дамуына еселі еңбек еткендерді мемлекет ұмытқан емес. Тұңғыш президент күні қарсаңында олардың бір тобы марапатқа ие болды. Конституцияның және ассамблеяның 25 жылдық төсбелгілерін кеуделеріне жарқырай тақты. Қатарында облыстың әлеуметтік саласында қызмет етіп жүрген Бақыт Тоқтарқызы да бар. Әлеуметтік салада 20 жылдан астаммын, барлық жалпы жұмыс өтілім 40 жылдан артық. Енді әлеуметтік сала өте қиын сала, соған қарамастан біз енді еңбек етіп жатырмыз, халық үшін жағдай жасауға тырысып, қол үшін беріп, соған ризамын, жаңа өзімнің сол жұмысымды бағалап, осындай марапатқа ие болғаныма барлықтарыңызға рахмет айтқым келеді. Салтанатты жиын соңы мерекелік әнмен жалғасты. Кавжат Мухаммеджан, Жасұлан Шымкенже, Жетісу арнасы, Талдықорған.